жау жүйрікпін талай жерде өр ол жалған. Төскөйден шапсам көр тозған, жетпеске де қол созған. Айтыс бар десе шыдамай, кем болмай боз жорғаңнан өз орнынан қозғалған. Бұл 15 жасында жыр додасына қосылған Манап Көкеновтың елуді еңсерген тұста төккен шумақтары. Мына бейнетаспада жарты ғасырға жуық айтыс сахнасында көсілген сырдың жүйрігі алматылық орыс қызы Надежда Лушниковамен сөз сайысына түсіп отыр. Осысындағы Манаптың ой ұшқырлығы мен өлеңінің өткірлігін үзеңгілесі былайша еске алады. Ол халықтың аяғы жетпейді ғой. Сермесе қолы жетпейді ғой. Сөйлесе сөзі жетпейді ғой. Бір үлкен мәселенің ішінде өте ұсақ болған мен алтынға пара-пар бір нәрсе болады балам. Сонда соның өзін көз көкірегіне түйіп, тие кетіп тіліне сөйтіп, соны айтуға, соның орындатуға тырысады. Ол шоқ жұлдыз Абай, Шоқан Ыбырайым. Қазақта кім білмейді оның жайын? Ыбырайға Астанада ескерткіш жоқ. Өнерлі болғаныңды не қылайын? Осы айтыста Манап бас жүлдені иеленеді. Алайда ақынның шоқтығы биік, бітімі бөлек айтысы сыр бойында өткен еді. 1969 жылы ұйымдастырылған сөз сайысында оған қарсылас атанған орыстың белгілі ақыны Виктор Урин болатын. Бір-бірінің айтарын аудармашы арқылы ұғынған алыптар айқасы бір сағатқа созылған. Мен пілмін, сен шілсің, мен жолбарыспын, сен мысықсың, тіпті тышқансың деп айтты дейді. Сосын мен де айтам, рас мен тышқанмын, тышқан болсам да ықшаммын, құлағыңнан кіріп кетіп, бір жеріңнен ұстармын деген кезде жұрттың бәрі біліп, мына орында тұрып, жаңағы Виктор Уринде тұрып, о Манап, я знаю, ты не слаб, я боюсь твоих афинских лап деп қолымды алды дейді. Айтыста алдына жан салмаған ақын қойылымдарға сценарий жазудың да шебері болған. Оның қаламынан Ыбырай Көктемі, Шағалалы Шалқар, Алтын Аймақ аясында, Қырманға кел Қалқатай сынды шығармалар туды. Манап ақынның еңбегі көз тірісінде жоғары бағаланды. Ол алған марапаттардың ішінде еңбектегі ерлігі үшін медалі, Еңбек Қызыл Ту ордені, Қазақ КСР еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, Қазақ КСР халық ақыны сынды атақтар бар. 1987 жылдан кейін Манап айтыстан кетіп, жыр додаларына төрелік етіп қана жүрді. Ал 1992 жылы Жезқазғандағы сөз бәсекесі шымылдығын өлеңмен ашқан ақынның сахнаға соңғы рет көтеріліп тұрғанын ешкім білген жоқ. Қояқтан ауырып келді. Оның бір әулиелігі 80 күннен кейін қайтыс болам деді. Бәріміз оны сенбедік, ей. Соны жаңа аға енді өзі қатар ғой. Сол байқап есептеп жүрді. 80 күннен кейін қайтыс болды. Манап Көкенов 1992 жылдың 29 сәуірінде дүние салды. Алайда ақтық демі қалғанша қолынан қаламын түсірмей, ауруханада жатып, Алтын Арна атты еңбегін жазып кетті.